Политико басылымы Афинаның аяқ астынан ауған әйелдерінің панасына айналғаны туралы жазыпты. Ауғанстан билігі өзгергеннен кейін грек астанасы ауғандық әйелдер мен отбасыларын қабылдады. Олардың дені бұрынғы судьялар, журналистер мен белсенділер. Өздерінің саяси қоғамдық өміріне белсене араласқан әйелдерді гректер жерге қаратпай қамқорлығына алды. Бүгінде олардың дені Германия, Испания мен Канадаға көшуге рұқсат та алыпты. Ал 100 әйел қиналғанда қол үшін созған Грекияда қаламыз деп шешім қабылдаған. Қазір олардың өтініші миграциялық қызметте қарастырылып жатыр. Грекияның әр аймағында шашырай орналасқан лагерлерде Ауғанстаннан келген өзге жүздеген мигранттың осы рұқсатты үмітпен күткеніне бірнеше айдың жүзі болған. Бірақ олардың бұл елде паналауға қалдырылуы екіталай. Грекия пана іздеген 160 мыңға жуық адамды қабылдады. Мемлекет бұл мұқтаж жандарға баспана бермек ниетте. Бірақ әлсіздерді аяусыз пайдаланып, оларды қорқытып, үркітіп өз мақсатына пайдаланатын контрабандалық топтарға үзілді-кесілді қарсымыз. Билік таратқан ресми мәлімдемеде осылай делініпті. Соңғы айларда грек билігі Түркиямен арадағы құрлық пен теңіз шекарасындағы қауіпсіздікті айтарлықтай күшейтті. Өйткені ауғандық мигранттардың көбі осы жолмен өтеді. Бүгінде босқын әйелдердің дені Еуропада тұрақтап, сол жақта білім алып, тәжірибе жинағысы келеді. Олар күндердің күнінде отанына оралып, ел үшін еңбек етеміз деген үмітін жасырған емес. Құқық қорғаушылар еуропалық круиздік кемелерде құлдықтың жаңа түрі сипат алғанын анықтапты. Voice of America-ның хабарлауынша, еуродақтың кейбір компаниялары Куба азаматтарын жұмысқа құл секілді жегеді екен. Human Rights Watch-тың қолдауымен Prisoners Defenders ұйымы біраз былықтың бетін ашқан. Мамандар мальталық MSC круиздік фирмасы мен кубалық Selecmar деп аталатын кәсіпорынды кубалықтарды қанап, қиянат жасағаны үшін айыптап отыр. Бұл іске қатысты талап арыз халықаралық қылмыстық сотқа жіберілген. Шетелде жұмыс істейтін 100 мың кубалықтың арасында теңізшілер, дәрігерлер, инженерлер, сәулетшілер және музыканттар бар екен. Құқық қорғаушылар дәлел ретінде ұсынған құжаттарда кубалық жұмысшылардың шетелдегі өмірі тозақ екені егжей-тегжейлі баяндалған. Бұл құжаттарда Selecmar фирмасының кубалықтарды люкс санатындағы лайнерлерде қызмет көрсетуші персонал ретінде сататыны, аздай жалақысының 80%-ын ұстап қалатыны айтылған. Сонымен қатар Кубаның шетелдегі өкілдіктері де өз азаматтарын кеме экипаждарының құрамына ұсынатыны мәлім болды. Бұдан түскен ақшаның басым бөлігі жұмысшыларға емес, Гавана үкіметіне түседі екен. Кубалық мамандардың құқығы бұзылды. Бұл жағдай Еуропалық одақта мәжбүрлеп жұмыс істетуге шұғыл түрде тыйым салудың қажет екенін көрсетеді, деді еуродепутат. Кейбір деректерге сүйенсек, 2005 жылдан бері бостандық аралы бюджетіндегі шетелдік кірістің негізгі бөлігі кубалық халықаралық миссиялардың қызметінен түседі екен. Енді автоөнеркәсіп саласындағы жаңалық туралы. Нью-Йорк Таймстың жазуынша Nissan, Renault және Mitsubishi секілді автоалпауыттар электр көліктерінің өндірісін жолға қоймақ. Бұл үшін олар алдағы 5 жылда 23 миллиард еуро бөлу туралы уағдаласыпты. Біз электромобильдерге арналған аккумуляторлар технологиясын дамыту жоспарын жасадық. Осылайша Франция, Ұлыбритания мен Жапонияда Renault мен Nissan-ға қажетті аккумуляторларды жеткізетін ортақ мердігер Герді таңдауға жол ашылды. Делінген мәлімдемеде. Автоалпауыттар аккумуляторларды өндіру құнын төмендету, олардың сыйымдылығы мен қуаттау жылдамдығын арттыруды жоспарлап отыр. Google компаниясы орнитолог нейро желісін жасап шығарыпты. Корнел университеті сайтындағы ақпаратқа сүйенсек, жаңа алгоритм құстардың шырылын жел мен жаңбыр секілді басқа дыбыстардан ажырата алады екен. Осының көмегімен құстардың түрін анықтаумен шектелмей, маржан рифтерінің де жағдайын зерттеуге болады, дейді ғалымдар. Әдетте экологтар құстарды орман тоғайдағы азық қоры мен жасыл желектің жағдайын зерттеу үшін пайдаланатын. Бірақ құсты бұлай ажырату ісіне көп уақыт кететін. Өйткені құсты дыбысына қарап, осы саланың сарапшысы секілді дәл анықтай алатын құймақұлақ мамандар тапшы. Енді Google жасап шығарған нейрожелі құстардың үнін дәл ажыратуға мүмкіндік береді, деп жазады автор.